Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Әсем Өмірқұлқызы 5 жылдан бері экстремалды спорт түрімен айналысып жүр. Ендеше байкер болудың қырсырын Әсемнен білейік. Қайырлы таң, Әсем. Қалыңыз қалай? Қайырлы таң. Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Байкер болуыңызға не әсер етті? Байкер болуға жылдан бері әсер етті. Әсемнің мотоциклге қызығушылығы оның мотомектепке есепші болып жұмысқа орналасқан кезінен басталған. Достары байкер болған соң мотоцикл сыйлапты, содан бері бұл көлік Әсемнің серігіне айналды. Алғашында мотоцикл тізгіндеуіне анасы қарсы болыпты. Себебі бұл өнер абайламасаң қауіп қатерге толы. Кейбір машиналар бізді соқыр зонада көрмей қалса қақ кетуі мүмкін. Кейбір машиналар итеріп әдейі тиісіп кетуі мүмкін. Сондай кезде әрине қорқынышты. Негізі менің әкем өзі бұрын мотоцикл айдаған. Мүмкін содан бекен өзім жақсы көремді мотоциклді. Мұндағы байкер қыздардың ішіндегі ең жасы Әсем екен. Демалыс күндері ашық алаңда достарымен кездесіп тәжірибе алмасады. Байкерлер үшін ең бастысы сапалы мотоцикл таңдай білуі керек. Бұл негізі диверсия. Таза қалаға арналған мотоцикл болып есептеледі. Ал спорт мотоциклдер ол тек жарыс бойынша, жарысқанды жақсы көретін көмінесі сондай мотоциклдер болады. Соны қалаймын, бірақ қорқамын. Мотоциклді отырған кезінде соткамен қолданбауға тырысамын. Байкерлер мотоциклді жоғары жылдамдықпен жүргізіп, түрлі көріністер көрсетеді. Егер көлікті дұрыс тізгіндей алмаса, қиындыққа тап болуы мүмкін. Сондықтан сақтық үшін арнайы киімді киюді ұмытпағаны дұрыс. 25 жастағы Әсем тұрмысқа шығып балалы болсам да, сүйікті ісім мотоцикл жүргізуден қол үзбеймін дейді. Кәсіби білікті байкер болу үшін бойыңдағы қорқынышты жеңіп, жол ережелерін сақтай білу керек.